армысыздар, құрметті көрермендер, ақпараттық танымдық сана бағдарламасы сіздердің назарларыңызда. Білімнен қуатты күш жоқ. Білімді адам бүгінді ғана емес, болашақты да бағындыра алады. Елімізде білім алып, кейін оны шетелде шыңдап жетілдіріп оралған дарынды жастар жетерлік. Олар еліміздің өркендеп дамуына өзінің кәсіби біліктілігімен үлес қосуда. Бүгін біз өздеріңізді алдына мығым мақсаттар қойған тағы бір дарынды жаспен таныстырамыз. Ендеше экранға назар аударайық. Бүгінгі таңда өзінің білімі, кәсіби біліктілігімен еліміздің дамуына өлшеусіз үлес қосып келе жатқан жандар аз емес. Ғылым саласында өзінің саналы ғұмырын арнаған талантты жандардың бірі Айгүл Малмақова. Ғылымға келуім алдымен ойлаймын, ата-анамның берілген шығар деп, өйткені ол кісілердің екеуі де химик-биологтар. Яғни отбасымнан басталып, мектеп қабырғасында жүргенде химия пәнінен берген Мирам апайдың өзі мені жаңағы химиялық олимпиадаларға барып, менің одан ары жаңағыдай химияға деген қызығушылығымды арттырды. Қазір кезде мен химия ғылымдары институтында академик Пролев Қалыбай Жалауұлының қоласына 2009 жылдан бері келгелі бері шындап ғылыммен айналыстым. Ол кісі өзімнің бағытымды айқындап бергендей болды. Сөйтіп осылай ғылымға келдім. Ол Әбікен Бектұров атындағы химия ғылымдары институтының ғылыми қызметкері. Айгүлдің ізденістері дәрілік заттардың жаңа әсерін зерттеуге бағытталған. Дәл қазір біз енді өзіміздің зертханамыздың аты дәрілік заттар химиясы болғандықтан көбінесе бағытымыз препараттар, жаңа қазір кезде қолданылатын медицинада қолданылатын препараттардан уыттылығы төмен, жаңа әсер ету уақыты ұзақтау, осындай препараттар іздестірудеміз. Біздің бағытымыз осындай десем болады. Айгүлдің арманы еліміздің дәрі-дәрмек саласын дамытуға үлес қоса отырып химиялық фармацевтикалық бағытта ғылыми орталықтар құру. 2017 жылы осы өзімнің бір жобамды Елбасы қорына ұсынған кезде олар жоғары бағалап, жаңағыдай жеткен табыстар үшін деген жастарға сыйлығымен марапаттады. Содан бері шабыт алдым десем болады, жұмысқа деген осындай қызығушылығым артты. Нағашбек, қош келдіңіз студиямызға. Жаңа ғана мына экраннан көріп отырсыз, 100 жаңа есім ғылым саласы. Міне қазақтың осындай азаматтары. Не дейсіз, қалай бағалайсыз? Мына рухани жаңғыру бағдарламасына орай осы аталып отырған 100 жаңа есім біз мына тәуелсіз Қазақстанымыздың алға жылжытатын экономикасы мен мәдениетін бүкіл алға прогреске жылжытатын бір локомотив болады бұлар. Бұл өте құнды да бағалы бастама. Біз бұларды атап, істерін атап және болашаққа осы бағдарлама жасап беріп отырған бір игілікті іс. Мен соған қуанамын. Өте жақсы. Құрметті көрермен, Қазақстан Республикасының қоғамдық ғылымдар академиясының академигі, жамбылтанушы, қарымды қаламгер Қапалбеков Нағашбек ағамыз студиямызда бүгін арнайы қонақта. Аға, тағда қош келдіңіз. Мынау 1919 жылы 20 қаңтарда осы Жетісу өңірінде Алматыда мынау Жетісудың ақын жыршыларының үлкен слеті өтіпті. Сонда мынау Қазақтың жамбылы домбырасын арқалап осында келіп, сол слетте өнер көрсеткен, сол слетте болған, қатысқан, соның мына орайы келіп тұр бүгін 100 жылдығы. Сіз мына жамбыл танушысыз және жамбыл атамыздың жатқан жері мына жамбыл ауданынан сол жердегі музейдің жандай басқасында жүрген азаматтардың бірісіз. Албастаңыз. Енді ол рас, мен мына жамбыл атамыздың мәңгілік мекені, жаңағы кесенесі, мавзолейі, музейі жатқан жамбыл ата ауылынамын. Бірде осы 10 жасымда түс көрдім. Түсімде жамбыл атамның қолына су құйып жүр екен, маған баты айналайын деп бақытты болды, бетіме сипайды. Оянып кетсем, көзім шыланып қапты. Сөйтіп ертеңіне шешем айтып едім. Шешем мені жетектеп алды, жүзге келген әжем бар еді. Деопа дейтінбіз. Сол кісіге алып барды. Ол кісі, бұл өте жақсы екен, ешкімге айтпа, жүр деді. Ауылда 107 келген Мекебай деген ақсақал бар, жамбыл атамның замандасы көрген. Әулие шалысы бар, керемет кісі. Сол кісі отырды, маған бір кішкентай мынадай жет тас шешімі берді. Осыны қарағым, қай жерде жүрсең де мына киген киімінің мына сол жақ жүрек жағындағы неге тігіп қой деп. Соны тігіп жүрдім, одан әскерге барған кезде. Әскерге барған кезде, әскерді лақтыр-лақтыр жүрді ғой киімді.
содан жаңағы киім жоғалып қалды. Соң үйге жазып жүрдім, баяғы мекеме ата берген тас жоғалып қалды деп едім. Шешем, әкешім Жамбыл атамның суретін салып жіберді, осыны қалтаңа салып жүр деп. Содан осы күнге шейін қай жерде жүрмейін, қай мекемеге кірсем де, қандай жұмыс істесем де қасымда Жамбыл атамның портреті тұрады. Үйімде Жамбыл атамның бүкіл кітаптары портреті тұрады. Қалтамда жүрек жағында Жамбыл атамның суреті жүреді әрқашанда. Және Жамбыл ата бұл әр адамның өзінің пірі болады ғой. Мен де Жамбыл ата пірім. Осы ғұмыр бойы жазып келе жатырмын, іздеп келе жатырмын. Өте жақсы. Мына Жамбыл атамыз жаңағы өзі бір тылсымды қазақтың киесін пірі туралы айтып жатырмыз ғой. Жамбыл атамның қызылшұбар жолбарысы дейді. Жамбыл атам екі сөзінің бірінде сөзінің басы бисмилла, бисмилласыз іс қылма деп бастап, Қарасай атасына сыйынады. Өйткені Қарасайға қызылшұбар жолбарыс есім ханнан келді дейді. Содан қызылшұбар жолбарыс содан әз тәуке Төле биге, одан Сұраншы батырға, одан Сарыбай биге келген. Сарыбай би батасын беріп Жамбылға айтыпты: "Бақ кешілеу қонат саған. Мен мына Алатаудың арғы беті жүргенде, Қаратау мен Алатаудың ортасында жүрген қызылшұбар жолбарыс саған келет, соны ұстай біл" деп батасын берген екен Сарыбай би. Содан Жамбыл атамызға жаңағы "Бақ қызылшұбар жолбарыс келіп қонып тұр" дейді. Қайтыс боларында бүкіл ағайын туғандарын шақырып ап, айтыпты: "Менің қызылшұбар жолбарысым жаңа есте босағымнан шығып кетті. Үш мәрте қайырып едім, қарайылмады маған" дейді. Жалтақтады да шығып кетті. "Енді мен бұл дүниелік емес, о дүниелікпін. Бірақ менің елімді, жұртымды менің қызылшұбар жолбарысым қорғап жүреді. Естеріңде болсын" деп тірейді. Сол қызылшұбар жолбарыс енді қазір қарасақ, мына 20-30, 20-50 деген бағдарламада барыс тұр ғой. Соны көремде ойлаймын, мен біздің тәуелсіз Қазақстанымызды қорғап қолдап жүрген шығар қызылшұбар жолбарыс атамыздың деп. Нағашыбек аға, енді мына Жамбыл атамыздың шығармашылығы. Жамбыл атамыз арқылы қазаққа Қатаған мен Сүйінбайдың айтысы да жетті. Жамбыл атамыз арқылы қазаққа Өтеген батыр жыры да жетті. Жамбыл атамыз атаға Көрғұлының бір нұсқасы да жетті. Қыз Жібектің де бір нұсқасы Жамбыл атамыз арқылы жетті. Жамбыл атамыз арқылы қазақ Сұраншы Саурық батырларды таныды. Одан кейін бері қарай мынау 1916 жылғы аласапырандағы батырлардың аттарын ұлықтай білді. Осының бәрі Жамбыл атамыз арқылы келді. Жамбыл атаның атағын шығарған айтыскерлігі. Мына кезінде қырғыз қазаққа бас ақын болып атағы шыққан жері бұл Құлманбетпен айтысы. Құлманбет деген өте нағыз тұлпар ақын, сұңқар ақын. 9 ақынды мына 3 күннің ішінде жеңіп осы болып толып отырған атақты ақын. Құлманбет пен Жамбылдың айтысының негізгілері саясатқа біраз қысқарып кеткен. Әйтпесе түсте айтылған айтыс таңға жоқ бітті дейді. Енді сонда жаңағы бізге бары кішкене ғана бір өлеңдері ғана, әйтпесе не деген айтыс. Сонда жаңағы Жәкең осы Құлманбетті жеңгеннен кейін бүкіл қазақ қырғыздың бас ақыны болады. Алдында қырғыз қазақтар бас ұрған. Ал енді мұның жарқын бір мысалы мына осы 1912 жылы Алматыда Романовтардың таққа отырған 3 жылдығына байланысты үлкен жиын болады. Өстепке дейді ғой, выставка ғой қазірше, көрме. Сонда бас ақын болып осы кісі төрде отырады. Сонда кіріп келеді де патшаның жанында жаңағы қызметкерлер, ұлықтың адамдары патшаны мақтаңдар дегенде, "Жамбыл сен мықтысың ғой, сен бірінші мақта" дегенде Жамбыл қайта Николайдың жағы патшаның елге істеп жатқан жаңағы қиындықтарын айтады. Жаңағы өрісімізді алды, қонысымызды алды, суымызды алды деп. Сол кезде бұл кісіні апарып түрмеге қамаған. Сөйтіп ел көтеріліп барып құтқарған. Екінші, бұл кісінің бір ұлдығы мына 1913 жылы атақты Шәбденнің асы болады. Шәбден қырғыздың мына үлкен ханы. Сонда жаңағы ақын жыршылардың айтыстың бас жүлдесін осы кісіге әкеп береді, айтқызбай. Сонда есіктен Тоқтағұл ақын келген екен. Тоқтағұл ақын кірейін десе қырғыздың ақыны сатылған, кіргізбей қояды. Сонда Жамбыл алып кеп қасына отырғызып жырын айтқызып, айтысының соңында өзін алған бас бәйгені сол кімнің үстіне береді? Тоқтағұл сатылған. Бұл Айдаудан келген ғой. Ал енді қырғыз қазақ достығында Тоқтағұл сатылған қашып кеп осы Алатауға кеп
Жамбыл атама келіп, алты ай осында жүрген, қырғызға мына күнгейге барамай. Сөйтіп Жамбыл атам алты ай осы жерде бірге аралатып, астына ат беріп, үстіне шапан беріп, өзі ертіп апарып, қырғызды атақты бір асқа. Бүкіл қазақты қырғыздың жаңағы манаптарына, ел жұртына мынау тиіспеңдер. Бұл осындай ақын осылай келді деп айтып апарып тынышталдырған. Тоқтағылдың өзінің жырлары бар. Қазақты аңсаған, қазақты мақтаған, қазақтың осындай бірлігі жөнінде Тоқтағылдың жырлары бар өз арнаған. Қандай керемет. Аға, енді қарсы болмасаңыз ортаға тағы бір қонағымыз шақырды. Жақсы. Жақсы, ендеше дәстүрлі әнші Тейіп Бейсенбеков мырза. Тейіп мырза, қош келдіңіз. Сіз Жамбыл атамыздың жырларын жатқа айтатын азаматтардың бірісіз. Міне қолыңызда қазақтың қасиетті қара домбырасы. Қош келдіңіз. Рахмет. Жамбыл атамызбен таныстығыңыз қалай басталды? Оқысының шығармашылығымен әлбетте. Баяғыда Жамбыл атамыздың бір арабша жазылған кітабы болады. Арабша аударылған. Соны әкем жатқа оқытын. Мал бақты сол жайлауда отырып, әр адамға нұр иламен айтысы, сосында көр құлы, соларды әкем арқылы естідім мен сол кезде. Содан таныстым, жүргенімнен. Сол арқылы Жамбылмен бірге, атамызбен бірге әрбе қолдасын, келе жатырмыз дейік. Қандай керемет. Жамбыл атамыз ол ғасырмен сырласты қой. Әр ғасырдың құрдасы бұл кісінің естілмеген әндері бар. Соның ішінен бірін орындап берсек, бұл кісінің әр қай ақынға болсын, кімді болса айтса да батырды сүйреттеуі керемет. Кәмшат қызға орындап берейін. Бірінші алғаш орындалады, қабыл алыңыздар. Кәмшат қыздың көрдім көркен қондырған шекесіндей құндыз бүркен Алтайым қызыл түлкі сылаң қағы Женіне келтірмейді ау емен еркен Қияның қырандай ағыледім Қырқадан қызыл жүзін бұрса бердім Шаң жоқпас шашасын ау саңлақ едем Сан жерде шаршы топтау самға бедем Жұртшыдай жұрт қормай алыс қошы Алатын тоятымды таңлап едем Айдының ақшортанын жібермейтем Жасымнан жаза баспас қармақ едем Ішім қораш, сыртым сұлу Сол ғана жан жүрекке берер жылы Ажарым сұрт пен пішен Бірде емес Керек ау кәмшат сонау пайым ғылу Олмаймау қырқадағау алғызы
Абай ма сұлу дағау алғызыл түн. Көкейге келіп бір сөз қалғанан соң, қоярмау айтып өтпей қоғызыл түн. Қоярмау айтып өтпей қоғызыл түн. Осы жерде бір айтатын, мына Жамбыл атамыздың 30-ға жуық күйі, 50-ге жуық әндері болған. Енді осылардың бәрін біз іріктеп, осыдан 2 жыл бұрын Жамбылдың ән күйлері атты үлкен концерт өткіздік осы Алматы қаласында. Енді әр күйдің Жамбыл атам бүйтіп отырып, мына шертпеге орындайды екен, сонда әр күйдің өзінің аңызды тарихын айтады екен. Сонан кейін барып, жаңа күйді шертеді. Енді соның нотаға түсіргендері Якуда Амандықов, Дүйсебай Шаштайұлы, Ақан Әбілбәлиев, Алма Қыраубаева осы ән жырларын, күйлерін біразын жазып алып, кітапқа енгізіп жүр. Әр күйдің артында үлкен-үлкен әңгімелер бар, аңыздары бар. Нағашбек мырза, Тейт мырза, сіздерге көп-көп рахмет. Біз сіздерге шығармашылық табыстар тілейміз. Біздің студиямызға келіп, құнды ойларыңызбен бөлістіңіздер. Шәкірттеріңіз өздеріңізден оза берсін, шығармашылықтарыңыз әрқашан табысты болсын. Рахмет. Ал қымбатты көрермендер, сіздер бізбен бірге болыңыздар. Біз ары қарай жалғастырамыз. Жетісудың ұлттық құндылығы киелі жерлері. Осы орайда Алматы облысында 5 бағыт бойынша 103 ескерткіш киелі жерлердің тізіміне алынып, нақты тарихи деректер анықталуда. Оның ішінде Ақсу ауданындағы Тамшы бұлақ деп аталатын бұлақ көзі ерекше орын алады. Біздің хабарымыздың әлеуметтік желідегі парақшасында Алпысова Жанна есімді көрерменіміз Тамшы бұлақ көзі жайлы өз ойын былай деп жариялаған екен. Бұл Қапал ауылының маңында орналасқан бұлақ көздері көне заманнан бері бар. Ол тастан қаланып салынған ескі зираттардың астын үңгіп, тас қабырғаларды жарып шығады. Қасиетті бұлақ мыңдаған тамшылардан құралып ағады. Тамшы бұлақты алғаш зерттеген атақты саяхатшы, этнограф, ғалым Шоқан Уәлиханов. Оның суын жергілікті халық көптеген ауруларды емдеуге қолданып келеді. Құрметті көрермендер, біздің әріптестеріміз де Жетісу өңірінің киелі жерлерінің келесі бестігін анықтаған екен. Экранға назар аударайық. Найза тапқан шипажайы, найза тапқан шипалы арасанның пайдасы ерте замандардан бері белгілі. Ем іздеп келетіндер қатары бұл күнде өте көп. Алтын емел ұлттық паркінің солтүстігіндегі шипалы су көздері асқазан, тері, өт жолдары ауруларын емдеп, қан қысымын реттеуге ықпал етеді. Қайынды көл. Қайынды көл 1911 жылы орын алған жер сілкінісінен пайда болған. Ол Алматы қаласынан 280 шақырым жерде орналасқан. Қайынды көліне демалуға барған әрбір адамның жүйке жүйесі айрықша демалып, ерекше күйге бөленеді. Қайынды көлінің тылсым қасиеті болар. Ұзақ жылдар бойы балалы бола алмай жүрген әйелдер арнайы тілек тілеп, қайындының суына жуынса, тілегі қабыл болып, сәби сүйгені жайлы мысалдар бұл аймақта жиі кездеседі. Әулие ағаш Алматы облысында жуандығына 5 адамның құшағы әрен жететін 7 ғасырдан бері өсіп тұрған алып ағашты халық әулие ағаш деп атайды. Мамандар қарағаш тұқымына жататын бұл ағаштың өсіп тұрғанына 700 жылдан асқан дейді. Өзгеше табиғаттың сыйы болып саналатын әулие ағаштың шипалық қасиетіне бола адамдар бұл жерге рухани тұрғыдан тазарып, ауруларынан айығу үшін жиі келеді. Алакөл демалыс орны. Алакөл Алматы және Шығыс Қазақстан облыстарының шекарасында орналасқан. Алакөл емдік қасиеті өте мол су қоймасы. Көл суы минералды ресурстарға, йодқа, тұзға, химиялық элементтерге бай болғандықтан, судың денсаулыққа пайдасы бүгінгі таңда ғылыми тұрғыда дәлелденген. Қапал арасан бұл шипажайдың атын естімеген адам жоқ шығар. Ол Талдықорған қаласынан 100 шақырымдай қашықтықта орналасқан. Қапал минералды қайнарларының емдік қасиетін 1840 жылдары Кеңестер одағының бір топ ғалымдары зерттеген. Қапал арасан шипажайында Шоқан Уәлиханов, Семенов, Тяншанский сынды тарихи тұлғалар демалып, ем қабылдаған екен.
Құрметті көрермен, Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру жобасының аясында орасан зор жұмыстар атқарылды. Санамызды жаңғыртқан жобаның жалғасындай өмірге келген президенттің ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы ұлттық рухымызды асқақтатып, ерекше серпін сыйлағаны анық. Сондықтан бүгінгі маңызды сұхбатымызға біз Қазақ ұлттық аграрлық университеті рухани жаңғыру және гуманитарлық зерттеулер орталығының жетекші ғылыми қызметкері, тарих ғылымдарының кандидаты Нұрлан Атығаев мырзаны арнайы шақырып отырмыз. Нұреке, қош келдің студиямызға. Рахмет. Елбасының ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы қалың жұртшылықпен өте қызу талқылануда. Тарихшылар не дейді? Тарихшылар үлкен бір ынтамен қабылдады бұл мақаланы. Енді бұл мақалада көрсетілген үлкен-үлкен ірі жобалар бар. Сол ірі жобаларды жүйелі түрде тыңғылықты кешенді орындау керек. Осы мақсатта жұмыс істеу керек. Өте дұрыс айтасыз. Сонда кеше елбасы да айтып жатыр, итальяндықтар, бүгінгі итальяндықтар ежелгі Риммен мақтанады. Бірақ та сөзсіз географиялық байланыс бар, бірақ тарихи генетикалық байланыс бар ма, жоқ па, ол басқа сұрақ. Дәл сол сияқты бүгінгі Египеттің тұрғындары, мынау ежелгі Египеттегі пирамидалар, перғауындар оның тарихымен мақтанады, бүкіл әлемге жұртшылыққа көрсетеді. Ол өздерінің бүгінгі тарихын, кешегі анау біздің заманымызға дейін дүркіреген пирамидаларды соққан ұлы жандай өркениеттің тікелей мұрагері жалғасы іспетті көрсетеді. Біз де осы ұлы даладағы үлкен-үлкен жетістіктерді елбасы осы мақаланың төңірегіне топтастырды. Мақсат қандай? Тәуелсіздік баянды болу үшін оның азаматтарының рухы да тәуелсіз болу керек. Біз өз тарихымызбен мақтануымыз керек. Біз шынды керек анау ертедегі ұлы даланың мұрагерлеріміз. Осыны біз елге көрсете білсек, айта білсек, түсіндіре білсек, сонымен ұлт мақтана білсе, бұл үлкен біздің жетістігіміз. Қазіргі кезде біз әлі де мынау екі ғасырға сырға жуық отарлау саясатының кейінгі 70 жылдық кеңес өкіметінің біздің рухани өмірімізге ықпалынан құтыла алмай жатырмыз. Соңғы кезге бай қазақ біздің қазақты бір кемсіту үдерістері ма, өзім кем сезіндіру үдерістерінде байқалады. Ол сырттан да көп жағдайда келіп жатады, іштен де айтып жатады. Осына жақында Өзбекстанның Вести өз деген газетінде біздің кенесарыны бандит, сатқын деген мақала жарияланды. Ал елбасы бұл мақаласында кенесарыны ұлы даланың ұлы тұлғаларының арасында атады. Біз 2015 жылы Қазақ хандығының 550 жылдығын тойлап, елбасының осы бастамасымен біз өзіміздің сол мемлекетіміздің мерейтойын атап өттік. Біз халыққа осыны түсіндіре білуіміз керек, сіңдіре білуіміз керек. Осы мақала осы бүкіл осы елбасының бұрыннан бері жасап жатқан істерінің жалғасы. Мәдени мұра бағдарламасы 2004 жылы етілген. Қандай бізге тарихи мәліметтермен байытты. Өте дұрыс айтасыз. Елбасы бұған дейін де әрқашан қазақтың ұлттық рухына ерекше мән беретін. Өзіңіз айтқан мәдени мұра бағдарламасы да, одан кейін міне 2 жылдың жүзі болды, рухани жаңғыру да болды, қала берді, бұл не? Бұл кешегі тарихпен мынау ертеңгі келешекті сабақтастыру. Елбасы айтпақшы, қазақтың тарихында қазақтың ұялатын бір дүние жоқ дейді. Яғни қазақтың тарихы шынымен бай, шынымен кемел, және бұны ең бірінші өзіміз түсіну керекпіз. Мынау ұлы даланың жеті қырында біздің нақты аталарымыздың атқарған ісі. Бұл жандай ұлы сауда жолдарын біздің жасағандығымыз, оны біз жасадық қой. Батыс пен шығысты қала берді қосқан қазақтың баласы, осы далада тұрған азаматтар біздің аталарымыз. Керуен жолдарын соқты, керуен жолдарының бойына қалашықтар соқты, олардың арасында логистика ұйымдастырды, қауіпсіздік ұйымдастырды, қыстыгүні от берді, жаздыгүні су берді, қарақшыдан қорғады, жаудан қорғады. Яғни тауардың шығыстан батысқа, батыстан шығысқа емін еркін жетуін қамтамасыз еткен, мынау теңіз жолдары шықпай тұрып қамтамасыз еткен біздің аталарымыз. Және елбасы жеті қырдың ішінде осыны анық көрсетеді. Біздің көшпелі мәдениетімізмен қоса біздің қалалық мәдениет те дамыды. Әйтпесе бұл дамыса бізде әл-фарабилар қайдан шығады? Сондықтан біз осыны дұрыс баға беріп, осыны біз дұрыс насихаттай білуіміз керек. Соңғы археологиялық
қазбаларда мынау біздің көне аталарымыз хундардың өте бір заманның үлкен жетістігінде жасалған киім кешектер кигенін көрсетті. Өте күрделі технологиямен жасалған. Бұның бәрі біздің мәдениеттің ертеде үлкен болған. Сол мәдениет осы кейінгі кезге дейін дамып келе жатқан. Біз сабақтастығын осын көрсете білуіміз керек. Біз әлемге шалбарды бердік. Біз ол шынымен бар дүние ғой. Енді бұл ол қазір қалың жұртшылыққа шалбар деген күнделікті бар нәрсе секілді. Ал ол заманда біздің аталарымыз алғаш рет шалбар киіп атқа мінген кезде бұл деген үлкен мидағы жарылыс іспетті болды емес па? Дәл сол сияқты бізді кентаврлар деп атады емес пе? Елбасы кеше айтты. Біз атты қолға үйреттік. Міне, қазақ даласы батыс пен шығысты байланыстырды. Ахмет Байтұрсынов жақсы айтқан. Ел бүгіншіл, менікі ертең күшіне. Біз осы уақытта жұмыс істеуіміз керек. Біз онда психологиядан арылуымыз керек. Мынандай мезеттіктік сана. Бұл болмайды. Өйткені міне осыдан біздің масқара болып жатқан, біздің ғылыми кітаптар шығады, тез-тез жазылған, сапасыз. Үлкен ғылыми жұмыстар істеу керек. Біз интеграциялық жасау керек. Мынау елбасының мақаласында архив 20-25 ұсынылған. Бұл өте жақсы нәрсе. Біз мынау мәдени мұра, тарих, халық тарих толқында бағдарлама арқылы шетелдің 25-30 мемлекеттерінен қазақ тарихына қатысты материалдарды жинақтадық. Біз әлі бірақ оны әлі өңдеген жоқпыз, әлі жүйелеген жоқпыз, әлі бір жеткізген жоқпыз. Бізде мысалы осы сол шетелден алып келген материалдар қазір Астананың мұрағатында жатыр. Мемлекеттік мұрағатта, ұлттық мұрағатта, осы Алматы қаласының ұлттық кітапханасында жатыр. Мынау Шығыстану институтында жатыр. Жан жақты жатыр. Солардың бәрін бір жерге жинақтауымыз керек. Бір мысалды айтайын. Бір жеңіл мысал. Бірнеше өте маңызды қазақ тарихына маңызды шығыс деректер қазақ тіліне аударылды. Бірақ соны қараңызшы, кімдер аударып жатыр? Тарихи Рашидиді қоғамдық қор аударды қазақ тіліне. Тарихи Қыпшақ ханиді әдебиет және өнер институты аударды. Мынау Жәмиғ ат-Тауарихты кімнің Рашидинның түрік академиясы аударды. Ал біздің ғылыми институттарымыз қайда? Бізде арнайы осыны зерттейтін республикалық тарихи құжаттарды зерттеу орталығы ашылды. Неге соларға бермесіз? Сол кешенді неге зерттемеске? Яғни елбасы мынау архив 2025 деген кезде елбасы негізінен мынау жаңағы ұлы даланың жеті қыры дедік. Одан басқа да қазақтың тарихи жетістіктері бар. Солардың барлығын біз құжат түрінде көрсетіп, дәлелдеп, мұра қылып, ертең ешкім таласпайтындай қылып, ертең ешкім қарсы пікір айтпайтындай қылып көрсетіп, яғни нақты бар ретінде көрсетіп кету керекпіз. Яғни тарихи құжаттарды біз әлде де жинау керекпіз. Біз әлде де саралау керекпіз. Біз әлде де күшейту керекпіз. Жұмыс істету керекпіз. Мен айтайын деген, елбасының бұл мақаласында үлкен жақсы жобалар айтылған, жақсы міндеттер қойылған. Алайда менің күмәнім бар. Мәселе бұл орындаушыларда. Тағы да сапасы шыға ма? Жаңа орындаушылар керек. Жігерлі, қабілетті. Осы істі білетін орындаушылар керек. Мынау 2015 жылы тойланған жаңа қазақ хандығының қандай жақсы идея еді. Қандай деңгейде өткізуге болушы еді. Қандай жұмыстар атқарылып жатыр. Өкінішке орай көп бір науқанның бірі болып кетті. Бір ғылыми үлкен тарих қазақ хандығы бойынша зерттеулер де жасалмады. Ғалымдарға назар аударылмады. Бұл бағытта біз өзіміздің тәуелсіздігімізді баянды етсек, біз кешенді жұмыс істеуіміз керек. Өте дұрыс. Нұрлан мырза, сізге көп-көп рахмет. Біздің студиямызға келіп, құнды ойларыңызбен бөлістіңіз. Мынау ұлы даланың мұрагерлеріміз ғой. Елбасының мақаласынан кейін мынау екі ай болды қоғам, ел, жұрт талқылап жатыр. Үлкен серпіліс берді. Мынау ұлтқа кәдімгідей рух берді. Мынау ақпараттық кеңістіктен тыс ешкім өмір сүре алмайды. Өкінішке қарай жа өзіңіз айтқандай тұс-тұстан қазақтың тарихы болмаған, қазақтың жетістігі болмаған деген секілді әлсін-әлсін оқшау-оқшау тұс-тұстан жер-жерден, ел-елден қазақты кемсітуге тырысқандар өкінішке қарай жоқ емес. Соларға жауап беру үшін біріншіден және де елдің рухын көтеру үшін және де ең бастысы қазақтың болашағын өскелең ұрпағының кеудесін соғып тұрып ұлы істерді атқару үшін елбасы үлкен рух берді. Ұлы даланың жеті қырын көрсетіп кетті. Сондықтан сіздерге көп-көп рахмет.
біз сізге шығармашылық табыстар тілейміз. Әрқашан биіктерден көріне беріңіз, шәкірттеріңіз өзіңізден оза берсін. Рахмет айтқаныңызға. Ал қымбатты көрермендер, біздің бүгінгі бағдарлама осымен аяқталды. Әрқашан рухымыз биік, санамыз ашық болсын.